Ассалаумағалейкум қазақ елі, екісер YouTube арнасы, таңғарық стайл, TikTok, лә қаула өлі қуата илла билла. Ал, Алла қаласа, екінші күн, мұнаны комментарийға арық деп жазып жатыр екен. Арық болса, мұнаны алыңыз, мұнаны алыңыз, сосын мұнаны алыңыз. Біз тек қызмет ету мақсатында кейгісі арық малын жақсы көреді, ойбай май жемеймін деп. Кейбір кісі орташа малын жақсы көреді, кейбір кісі сиырды, кейбір кісі бұқаны, кейбір кісі құнажынды, кей кісіге 100 келе, кей кісіге 120 келе, әрқандай размердегі сиыр, құнажын, бұқа керек болады. Ал бұқа керек болса, бір жерде де солай 200-ге тартатын, одан төмен, осылай. Менің аналарды әкеп қойған себебім, Misal үшінші, қазір заман дамыды ғой, шүкір Аллаға. Дамыды, интернет бар, телефон бар, хабарласа алады. Кейбір кісілердің қалада мал ұстамайды, ауылдың өзінде мал ұстамайды. Мал ұстағанмен семіз малы жоқ. Оны іздеу керек, іздегеннен кейін барып көру керек. Ал қазір заман дамыды, шүкір, мен секілді істеп жатқан базар бір бақпасқа қаншама кісілер бар. Соның үшін әркім өзі қалағаны бойынша бара алмаса да алыс аралықтан телефон, видео, фото арқылы көріп, бағасына келіссе тірідей алып, сойып бер десе сойып беріп, яғни біз адал еңбек және адал қызметімізге ақысын аламыз. Ырза болса, ырза болмаса алмайды. Соның үшін мен жаңағы біреулер арық қой, біреулер семіз қой, біреулер кішкене қой, анау мынау деген кісілерге түсіндіріп жатырмын. Біреулер енді жем жегенде, біреулер жемге әбден отырғанын жақсы көреді. Мыналар енді былтырғы бұзаулар. Бұларды мен арық деп айта алмаймын. Бұлар бұзау асырап жатқан жоқ. Өзі далада күйімен шамасының жеткенше жеп семірген малдар. Мынау енді шамалы арық шығар. Әдейіге мынау мен мынаны салыстыру үшін мынандай малды да әкеп қойдық. Міне арық деп мынаны айтады. Мынаның өзі де керек болса жеуге келеді. Сол жағдай. Енді комментарий жазып жатқан кісілерге түсінем. Соларға түсіндіріп қояйын деген. Міне суы, мына жерден су ішеді. Мынау жерден су ішеді. Әзір шөп жеп жатыр. Мыналарды суарып қойғаннан кейін жемін сақ қоямын. Жемдерді көресіздер. Міне бидай, арпа, жымық, кебек 4 түрлі жем. 3 түрлі жем. Негізі кебек қосылмайды. Осы хабарласыңыздар. Телефон 8 707 680 60 66. Үйіңе дейін жеткізіп беруімізге болады. Барлығын келісеміз. Алматы, Талдықорған қаласы. Жетісу, Алматы облысында кез келген ауыл, қалаларға дейін хабарлассаңыздар, барлығын қатып қалған баға жоқ, келісіп шешеміз бұйыртса. Аман сау болыңыздар. Біз сіздермен біргеміз. Адамның ойлаған емес, Алланың қалағаны болады. Просто біз адам болып өмірге келгесін, қол аяғымыз сау болғасын, барлық мүмкіндікті пайдаланып қалып, өзімізше жұмыс жасайық деп жатқан ниетіміз. Ниет қабыл болсын, аман сау болыңыздар.